Құрметтілі көрмен, сонымен бағдарламамыз дәрмен қарай жалғастырамыз. Жаңа өздеріңіз уәде еткенде, біздің енді қонақжай студиямызға ел намысын қорғап көк туды көкте желбіретіп жүрген спортшыларымыз келіп жайғасты. Қарап отырғандай менің әріптесім таныстыруға асығып отыр. Кезек берейін. Дұрыс айтасың, Жерғали. Я қымбатты көрермен таныс болыңыздар. Шымкент қалалық ұлттық және ат спорт клубының қазақ күрес бөлімінің жаттықтырушысы Олжас Кенеханов және Орал қаласында өткен Қазақстан Республикасының чемпионатының жеңімпазы Мұхтар Алиев бізде қонақта. Жеттер, ассаламу алейкум. Қош көрдіңдер. Алейкум салам, қош көрдік. Рахмет. Мынау алдымен өздеріңді мынау өткен жарысты шын жүректен құттықтағым келеді. Бұл енді бір жетінен Мұхтардың еңбегі бола тұра, Олжастың үлкен еңбегі сіңгендігін тағы айтқымыз келеді. Сондықтан да бұл жарыс қашан өтті нақты, қандай балдарды апардың, Мұхтар қандай жеңіске жетті, осы тұрғысына толыққанды ақпаратты Олжас өзіне білгім келіп отыр. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Мына айта кететін болсақ, сәуір айының 26-шы жұлдызында Батыс Қазақстан облысында, Орал қаласында жасөспірімдер арасында Қазақстан Республикасы чемпионаты өтті. Сол жарыста 46 келі салмақта шәкіртім Алиев Мұхтар жеңімпаз атанды. Енді Мұхтардан ары қарай сұрағымыз келіп отыр. Қарсыластары және бұл жарыстың саған қандай берері болды, қандай қиындығы болды? Жарыс қиын болды. Әр бір жарыс негізі оңай болмайтын шығар өзі. Солай ма? Қарсыластарың қандай болды? Мықты болған? Иә, жақсы дайындық. Барлығы мықты дайындықта барған шығар. Өзің қанша салмақта дәрежеде шықтың? Осы тұрғысында да тоқталып өтсең. 46-та көресің. Қиын болды жарыс. Кімдермен шықтың? Ол қарсыластарың бұрын танитын ба едің? Иә, танитын. Танитын олар. Көш жүрген олар. Жақсы, енді Мұхтар шамалы тікелей эфирде қысылып отқан болуы керек. Олжас, өзіңе сұрағым келіп отыр, енді қанша бала апардың? Және Мұхтардың қарсыластары кім болды? Ол жердегі қарсыластарымыздың деңгейі қандай екен? Енді Шымкент қаласынан толық құрамда бардық. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Қазақ күресі ассоциациясы құрылған. Сол жарысты солар өткізді. Мұхтар 46 келі салмақта күресті. Сол жарысқа 7 килодай салмақ қуды. 7 кило салмақ қуып, 46 келді. Өзің таза табиғи салмағы 53 килограмм. 46 килограммда чемпион атанды. Енді бұл қарсыластарының бәрі мықты болды. Ақтықсында Алматы облысының баласымен шықты. Жартылай финалда Қарағанды облысының баласымен шықты. Барлық бұрыннан күрес жүрген палуандар бір-бірін жақсы біледі әдістерін. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. 7 кило қанша уақытта? Бір 10 күннің ішінде. 10 күннің ішінде 7 кило? Бұл Мұхтар ауыр емес па? Нормал болды. Сақин болды. Өйткені 7 килоны тастау, бұл адамның ағзасына әжептеуір кейде мынау күшіне зиян келуі мүмкін ғой Олжас? Енді ол организмі спортсмендердің барлығы салмақ қуып күреседі. Оған организм соны үйреніп қалған. Ал сен дәл осылай... Иә, мен 2 ай жүріп 7 кило тастадым. Иә, соны айтатырмын. Енді жақсы балуаннан жақсы бапкері шықпауы мүмкін дейді. Енді бұл өте күрделі және ауыр жол, алайда сіз дәл осы жолды таңдадыңыз. Неліктен? Неге өзің ары қарай тағы да өзің дамытпасқа Олжасын? Өткенде айтып кеткендей, өзім біраз уақыт күрестік. Түрлі себептермен үлкен арена шықпай қалдық. Дедікте Қазақстан деңгейінде күрестік. Кейін менен де мықты, өзімнен мықты шәкірттер тәрбиелейін, өзім жетпеген жетістіктерге шәкірттерім жетсін деп осы кәсіпті қолға алған жағдайымыз бар. Неше уақыт болды жаттықтырушы болып жүргеніңе? Биыл 11 жыл болды. Шымкент қаласында ұлттық спорт мектебі деген болды. Қазір Түркістан облысы болып кетті. Сол мектепті Ғани Ахметбаев ағамыз басқарады. Сол мектепке 2009 жылы жаттықтырушы болып кіргем. Кейін 2017 жылы қазір Шымкент қалалық ұлттық және ат спорт клубы құрылды. Басшымыз Рүстембек Қожанов деген ағамыз сол клубта жұмыс істеп келеміз. Жалпы баланы дәл осы спорт түріне неше жастан бастап қабылдаған дұрыс?
Енді баланы сүйеді. Қазақ күресі деген сөз енді бұл бала күннен бала алысып өстік қой барлығымыз. Бірақ енді оның ережесі бар екендігі белгілі. Енді баланы сүйеді қатайып, өз-өзіне келіп 7-8 жастан қазақ күресіне берген дұрыс. 7-8 жастан берген дұрыс. Ал егер ата-ана сіздің алдыңызға алып келсе, баланың қандай қабілетіне қарайсыз? Қалай таңдап аласыз? Баланы апаратын сияқтысың ғой енді. Балдар енді физикалық жағдайына барлық жағдайына қараймыз. Өзі күресетін бала кішкене. Белгілі көрініп тұрады ғой. Көрініп тұрады, белгілі болып тұрады. 5 жастан келген балдар да бар бізде. 6 жастан келген балдар да бар. Мұхтар неше жастан келді? 11 жасында орын. Кім себепкер болды? Осы қазақ күресіне бар деп. Нұрсұлтан деген тәтем күрескен, сол әкелді қазақ күресіне. Туған жерің қай жақ? Шымкент немесе аудан, ауыл? Темірлан. Темірлан? Ордабасы ауданы. Ордабасы ауданы Темірлан елді мекенінің өзі жігіттері өте шымыр келеді және күреске өзі жақын келеді, солай емес пе, иә? Қандай тағы да мынау осы спортпен айналысып жүрген, жетістікке жетіп жүрген ағаларың немесе қандай достарың бар? Тікелей эфирде отырып, аттарын атып түсіндіріп қойсаң, олар да бір марқайып қалады ғой. Иә, әрбір азамат бір адамға еліктеу арқылы дәл осындай дәрежеге жететіндігі сөзсіз. Мүмкін сен ол жасағанға еліктейтін шығарсың. Жаттықтырушысыз ғой енді ол жас. Иә. Жаңа бейбіт Сұлтаева ағаларымызға, соларға. Аха. Жақсы. Енді Мұхтар, қарап отырмыз, мынау сөзің адам емес, істің адам екендігі көрініп тұр. Бұдан бөлек тағы қандай үміт артып отырған балаларың бар? Мұхтар туралы айта кетсек, Мұхтар 2017 жылы Ордабасы ауданының Шымкент қаласына ауысты. Ордабасы ауданында Сәбит Сартай деген бапкерде болған. Алғашқы күрес әліппесін Сәбит ағайына үйреніп, 2017 жылы арай өз-өзін дамытайын деп Шымкент қаласына келіп, содан бері менің қолымда жаттығу жасап жатыр. Содан бері республикалық турнирлерде жас барысының чемпионы болды. Республикалық турнирлерде отты бір 30-40 рет чемпион болған шығар. Осы чемпионатқа 3 жыл болды. Дайындықпен келіп, Құдайға шүкір осы жарысты жеңімпаз атанды. Алда енді күзде әлем чемпионаты болады деп жоспарланып жатыр. Құдай қаласа сол жарысқа кіреді. Дайындық қалай өтіп жатыр? Дайындық енді бастаймыз. Жетіге басын қуады ғой. Әлі кіріскен жоқпыз. Енді Мұхтардан бөлек тағы қандай үкілеп отырған? Ай, осы жігіттен осындай чемпион болады ау деп отқан қандай азаматтарды атап айтар едім? Енді мен шәкірттерім Аллаға шүкір көп. Қожанбек Жұмажан деген жастар арасында биыл Қазақстан Республикасы чемпионаты қола жүлдегер атанды. Белбеу күресінен қола жүлдегер атанды. Ермахан Жасұлан деген шәкіртім бар. Ол Қазақстан Республикасы чемпионатында 4-ші орын алып қалды. Шамалы жетпей қалды. Біраз шәкірттерім бар, енді атын айтып. Біреуін айтсам, біреу ата алмай қалса ренжіп қалар дейсің. Енді 7-8 жастан қабылдаймыз деп жатсыз ғой жаңа. Қанша уақыттың ішінде жемісін беріп жатады? 2 жыл, 3 жыл, 2-3 жылда. Өзің талпынысына, иә? Талпынысына қарай нәтижесін беріп жатады. Қазір менде 9-10 жасар балдардан жақсы шәкірттерім бар. Соларды айтып кетейін. Аббас Рахат деген шәкіртім бар, Әлеуеддин Мұхаммеддин, Жылқыбай Сұлтан, Алтай Абузар. Кішкентай шәкірттерім өсіп келіп жатыр. Жақсы. Мұхтар, мысалы біз бұрын осындай жарысқа барғатын кезде мына салмаққа түсіп болғаннан кейін қарсыластарымызды іздейтінбіз. Кім екен, оның әдіс тәсілі қандай екен, мынау шаршалаңға шыққанға дейін оның әрбір қимылын сырттан аңдып жүретінбіз. Сондай тәсілдер болып тұра ма сенде? Салмаққа түскеннен кейін қарсыласыңды іздеп тауып, немесе қарсыласыңмен алдын ала танысу деген сияқты? Жоқ, бәрін танимын. Бәрін танисың алдын ала? Кіріс жүрем алдыр. Пәленше деп атаса, ой, сол екен ғой деп қоясың ғой. Қандай ерекше аяла тәсіл қолданасың? Бір спортшымен шығарар кезде? Бір... Өзіңе ұнамды. Жамбас кірем. Енді олжас, қазір енді қазақ күресі өте қарыштап дамып келе жатыр. Оған тағы да бір бөлек, мынау Қазақстан барысы бар, Азия барысы бар. Одан бөлек біздің әр осы Шымкент қаласы немесе Түркістан облысының өзара ұйымдастыруымен сондай Шымкент барысы, Түркістан барысы деген сияқты өтіп тұрады. Жалпы сондайға жеке өзің неге қатыспасқа?
Енді ол үшін уақыт бөліп жаттығу жасау керек. Қазір мен бар уақытымды осы шәкірттеріме арнап жатырмын. Оның үстіне спорттық возраст дейді ғой. Жасымда одан біраз уақыт кеп қалды. Бір 5-6 жыл арқа айналдырсам мүмкін қатысып көруге болады. Дегенмен де алдағы уақытта өзіңізге де көңіл бөліп дәл осындай жарыстарға қатысуға болатын шығар, иә? Әрине болады, ол үшін тынбай жаттығу жасау керек. Иә. Мұхтар, мына медальдердің бәрі қазір біздің операторларымыз көрсетіп жатыр. Бұл үші бер жағы. Үйде тұрған қаншама медальдерің бар, иә? 54. Медальдер санайсың ба? Иә. Қанша медальдерің бар? 54-55. 54-55. Жарыстан келгеннен кейін үйдегілердің саған деген құрметі қандай болады? Жақсы болады. Жақсы бола ма? Барған сайын жақсы болады. Өйткені мен үнемі эфирде айтып жатамын, өзі 2 жыл боксқа қатысқан, сонда 2 рет медаль алғаным бар. Сонда үйдегілер тіпті үй емес, ауылдың барлық төбесіне көтерген. Соны сұрап жатқаным ғой. 54 медаль деген сөз, ол енді сенің жасындағы, сенің дәрежеңдегі бұл жақсы көрсеткіш шығар. Бұл жас. Әрине, өте жақсы көрсеткіш. Оның көбі алтын. Барлығы алтын. Барамыз, алтын аламыз, қайтамыз дейсің ғой. Басым көпшілігі алтын ғой. Жақсы, жігіттер. Уақыт бөлгендеріңіз үлкен алғыс білдіреміз. Дейтұрғанмен, сұхбат соңында бізді тамашалап отқан құрметті телекөрермендерімізге өздеріңнің таңғы тілектерің болса. Және алда тағы қандай жоспарларың бар, қандай дайындық бар, осында қорытындылау сөзің болса. Мына енді Қазақстан Республикасы чемпионатының жеңімпазы болған оңай нәрсе емес. Бірден келе салған жоқ. Бұған біз қаншама жылдар дайындалдық. Біраз үлкен кісілердің көмегі болды. Оқу жаттығу жиыны деген сияқты жаттығуларда осы орайда мен өз алғысымды Шымкент қалалық ұлттық және атлет спорт клубының басшысы Рүстембек Қожанов ағамызға, сол жердегі орынбасарлары Талапбек ағайға, Жақсылық ағайға, және Шымкент қалалық қазақ күрес федерациясының президенті Асқар Кенехан ағамызға, кәсіпкерлер осы күрес десе жанын беретін кәсіпкер ағаларымыз бар, көмектесіп қол ұшын беріп отыратын Ілебай Құрманәлі ағамыз бар, Орынбек Ердос ағамыз бар, Тоқсанбаев Нұрғали ағаларымыз бар. Соларға рахмет айтамыз, көп-көп рахмет, Алла разы болсын. Енді алдағы жоспарларымыз, Шымкент қаласында Бауыржан Момышұлы атындағы республикалық турнир өтеді. Бүгін өз бастауын алады. 2006 және 2007 жылы туылған жасөспірімдер арасында. Соған дайындалып жатырмыз. Және осы күз айының біреуінде әлем чемпионаты болады деп жоспарланып отыр. Құдай қаласа соған жақсы дайындықпен барып, жеңімпаз атанамыз деген үміттеміз. Жақсы. Мұхтардың таңғы тілегі болады ма? Жоқ. Ағайынға қосыласың ғой. Ағайыннан артық еш нәрсе айтып бұның қажеті жоқ. Тамаша, жақсы. Ең бастысы сол көктемімізді көкте желбірететін, елдің намысын қорғайтын сондай азаматтар көбейе берсін. Енді қарап тұрсаңыз, өзі елдің туын екі азамат ұстайды ғой, президент және спортшылар. Сондықтан да сіздерге артылатын үміт өте көп, сол үмітті ақтайды деп сенеміз. Рахмет. Уақыт тауып келгендеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, бізде қонақта болған Шымкент қалалық ұлттық және ат спорт клубының қазақ күрес бөлімінің жаттықтырушысы Олжас Кенеханов және Орал қаласында өткен Қазақстан Республикасының чемпионатының жеңімпазы Мұхтар Әлиев болатын. Ал біз хабарымызды әрмен қарай өлеткен әсем әнмен жалғастырамыз.